Ал индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі баспана неліктен қымбаттап жатқанын түсіндірді. Айтуларынша, бұған логистиканың қымбаттауы, арзан жұмыс күшінің жетіспеуі мен доллар және құрылыс материалдары бағасының көтерілуі себеп. Мәселен, жыл басынан бері керамикалық керпіш 33, цемент 27, метал шатыр 15, мыс кабелі 11%-ке қымбаттаған. Министрліктің хабарлауынша, қазір материалдардың бағасына күнделікті бақылау жүргізіледі және құнды негізсіз қымбаттатқандарға шара қолданылып жатыр. Бұған дейін ұлттық статистика бюросы шаршы метр бағасы өткен айда 6%-ға қымбаттағанын жария еткен еді.